Қайтарымсыз грант бойынша комиссия отырысы басталды. Үміткерлер бизнес идеяларын қорғап сыннан өтіп жатыр. Биылғы талаптар қандай жобалар қолдау тауып жатыр? Мән-жайды арна тілшісі зерттеп қайтты. Қайтарымсыз қаржы алып, кәсібін көркейтікселетіндер қатары көп. БИЫЛдың өзінде Шымкентте 1200-ден астам адам грантқа өтініш білдірген. Ұзын сонар кезек болдырмау үшін қаланың екі нүктесінде күніне 200 адамнан қабылдап жатыр. БИЫЛ грант беру ісінде ерекшелік көп. Бұрын болашақ кәсіпкерлердің жобасын қолдаған комиссия мүшелері қол көтеру арқылы шешімді сол мезетте шығаратын. Қазір үміткерлердің бизнес жоспары қадағалаушылардың алдында электронды форматта тұрады. Комиссия мүшелері сол жерде қол қойып, шешім соңында белгілі болады. Бұл жоспарды сараптай келе, арасынан озық жобаларды таңдауға тиімді. Комиссия отырысының ашықтығы мен әділдігін қамтамасыз ету үшін әлеуметтік желілер арқылы тікелей эфир жүргізілуде. Қоғам комиссия жұмысы мен үміткерлердің бизнесін таныстыруына бақылау жасап отыр. Яғни бір-біріне ешкім ықпал жасай алмайды. Ол жерде барлығы әр үміткерге жеке-жеке бағалау парағы бар. Сол жеке жаңағы бағалау парағынан бұлар жаңағы біз бір-біріміздің кім-кімге жаңағы қолдап жатқан, қолдамай жатқан біле алмаймыз. Оны кешке жауабын бірақ белгілі болады. Қайтарымсыз қаржы алуға ниет етіп келгендердің бірі Ұлдана Балқыбекова. Ол адам ағзасына зиянсыз тәттілерді жасағысы келеді. Менің жасаған кондитерлік өнімдерімді қант диабеті бар адамдар да жеуге болады, дейді Ұлдана. Комиссия мүшелері алдында өз жоспарын еркін қорғап шықты. Диабетпен ауыратын кісілер бар, артық салмақпен күресіп жүрген кісілер өздерін тәттіден тежейді ғой. Сол себепті бұл жеуге болады да, оларға ешқандай калориясыз, глютенсіз, жаңағы таза өнім деп айта аламын. Бұл саланы мен 2020-дан бері зерттеп келе жатырмын. Мына жерде мен оқыған сертификаттарым барлығы бар. Міне, мен осы бизнес жобаға ала келдім. Міне, көрсеңіздер болады. Сол мақсатым осы бизнесті ұтып, бизнесімді алға қарай дамыту. Жастарға мемлекеттен беріп жатқан мүмкіншілікті қолдану. БИЫЛ 426 адамға қайтарымсыз грант беру жоспарланған. Осы лекте 213 адам грант алады. Халықтың қосал тобындағы азаматтар қайтарымсыз грант қаржысына шағын кәсіпкерлігін бастап немесе дамытып, өзінің әлеуметтік жағдайын жақсартуға мүмкіндік алады. Қайтарымсыз грант қаржысы бір рет беріледі. Оның көлемі 400 айлық есептік көрсеткіш, яғни 1 476 000 теңге. Кенжахан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.